Bugün bir azanda oturgan kezimde bir poptun, pop deydi o şirkeudun nesi, bir poptun bir ülkeni ajeptöör kisi endi ol kadimgidey bir Rossiyada özünün bir orny bar bolgan ajeptöör bir kisi. Soğan bir ors ayel izvandap jatır, ors ayel ma kız ba, Allah alem ajakta ayelin dawışı çıgıp atır. Sol kisi izvandap jatır da aytat, men deydi İslamga kirgim kelet deydi. İslam'ı osınca vaqt boyu İslam'ı üyrenip jatırım, osınca vaqt boyu İslam'ı tekserip atım, zerttep jatırım, mağan sol din onap jatır deydi. İslam'a kirgim keled deydi. Men İslam'a kirsem mağan künä bolmay ma deydi da. Özü men negiz kazı Hristiyanmın deydi. Bıraq ne kılgım keled deydi? İslam'a kirgim keled deydi. Sonda ana kisi aytıp jatır, sen ne sonda İslam'a kirgim, sen kanday närsege kirgim keledin bilesin ba? Sen İslam deydi, İslam ayel adamdı ikinci sort kılıp koyat deydi. Ne sen birinci sortta turuğun senin nadayelin çıkardın mı özü deydi de sağan deydi. Ne sen birinci sortta boluğun sağan özü nadayel boldu mu sağan deydi. Ne ikinci sort bolğun geleme deydi. Aytıp jatkan sözün karanız. Odan kiyin aytat, İslam'da deydi, jaanda ayel adam mängi erten jannatta deydi, mängi ömürsüge jannatka bara almaydı ol deyip aytat. Ütkeni onun kiyewleri jannatta kimlermen bolat deydi, kor kızlarmen bolat. Ol ayeli ol jannatka barmaydı, soğan bargın gelema deydi. Jok elde jaanda sen igilge bargın gelema deydi. Barıp igillerge barıp kosılbasay barıp deydi. Üstüne kara jamal barıp igilge barıp kosılbasay, men bir adam tanıyım, bir karındasım tanıyım, ol karındasım sol igil İgil'e barıp, kazır sol İgil'in işten kaytıp gelip, kazır türmede jatır. Sen de solay türmege barın gelema deydi. Aytıp jatkan narsesin karanız da, subhanallah. Ya, bu aytkan kezde solay da, ana bişara özü arnayı bir İslam'ı kabıldağısı gelip, kızıgı batsa, ananın aytıp jatkan narsesi, Müslümanların üstünden, Müslümanlar aytpağan, Müslümanların senimi bolmağan narsilerde aytu arkılı İslam'dan uzaqtatıdı. Өкүнүшке орай, өкүнүшке орай, казыркы таңда осындай сөздер менен осындай әңгімелер мусулмандардын арасында да жок эмес. Мусулмандардын өздері мусулманчылыктан коркат. Кара кийинип алган әйелден коркады, Аллаху акбар деген сөзден коркады. Не болмаса жаңадай бир узун битка үлкен бирөөнүн сахалы болсо, бирөөнүн сахалынан коркады. Субханалла да. Бирок ислам деген, я, түшүнөм, ислам деген нерсе ол кийимде турган дүйнө эмес. Бирок дегенмен ана кисинин айткым келген нерсе İslam'da ayel adam ikinci sort. İslam'da hiç kaçan ayel adam ikinci sortka koymagan. İslam ayel adam hiç kaçan ikinci sortka koymagan. İslam ayel adam kerek bolsa birinci sortka koygan. Niye? Kalay birinci sortka koygan. Karanız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Ne deydi? Bir ayel deydi. Eğer de 5 vaq namazın oqsa deydi. 5 vaq namazın oqsa deydi. Ramazan ayının orazasını ustasa deydi. Bay bolsa zeketin berse deydi. Kiyewinin razılığın tapsa deydi. Erten kıyamette jannattin qalagan esiginen giret deydi. Kıyamette jannattin qalagan esiginen giret deydi. Al bırak yer kisilerge jannattin qalagan esiginen kirip üşün ol qalay jumıs istew kerek. Bir ayel kisige onday dünya jok. Karanız, İslam dini ayel kisiye kanday nerse beret. İslam dini ayel kisini orap koyat, ayel kisini jawap koyat deydi koy mesele. Niye üçün jawap koyamız biz ayelimizde? Ütken ol biz üçün kadırlı. Ütken ol biz üçün kadırlı. Ütken onu biz eşkinge körsetkimiz gelmeydi. Ütken ol men üçün gana. Ol meninki, men kızganam onu. Biri onu körüp, ergim oğan, o körüp, ergim odan lezzet algın kalamayım men. Ütken ol men üçün kadırlı zat. Kadırsız bolsa men ne kalam onu? Köşege taysay salam, kelgen adamın ortasına. Bırak o men üçün kadırlı, sol üçün men onu kızganam. Және де İslam dininde әйелін қызғанатын дін жоқ өмірде. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам заманында бір сахаба өзінің әйелінің алдында тұрған бір сахабаны байқап қалып, "Енді мен солай сен солай жақындайтын болсаң, мен сенің басыңды шауып аламын" деген аған. "Мен менің әйеліме олай жақындама, солай жақындап қалатын болсаң, мен сенің басыңды не қыламын" дейді, "шауып аламын" дейді. Сонда жаңағы сахаба барып Пайғамбар сұсынға шағым жасайды. "Я Расулллах, анау пәленше маған осылай деп айтты" дейді. Сонда Пайғамбар не дейді? "Мен одан да қатты қызғанамын" дейді. Қара, шариғатта ислам дінінде әйел адам құлшылық ғибадат жасаса сауаптарды еркектерден аз ала ма, көп ала ма деген сұрақ. Әшейін қарапайым бір ғана мысал. Бір еркек бір уақыт намаз оқыған кезде, ол оқыған намазын 27 есе қылу үшін қайда бару керек? Ол мешітке бару керек. Ал бір әйел өзінің намазын 27 есе қылу үшін ол қайда бару керек? Ол үй жеткілікті оған. Бір еркек анау жақтағы бәленбай жердегі мешітке барып, жаяу барып, азанда, кешке әбетте барып бір намазын 27-ге көбейтсе, ал әйел адам үйінде отырып әшейін оқыған намаз не оған 27 есе болады.
İslam dininde ayel adamın moyunun öte köp degen jumıstardı karangız. Otbasını bağı ayelding moyunda mı? Jok. Bala şaganı bağı ayelding moyunda mı? Jok. Tağam tavıp kelu ayelding moyunda mı? Jok. Kiyim keşek tavıp kelu ayelding moyunda mı? Jok. Kerek bolsa üy süpürü, kiyim juu, tamak isteu, bala emizu ayelding moyunda mı? Jok. Bunun eşkaysı ayelding moyunda emes. Өкінішке орай, қазіргі таңда тек қана мұсылмандардың арасында мұсылмандар өзінің шариғатын дұрыс түсінбейді. Ислам дініндегі шариғатын әйелдердің орнын қойған орнын дұрыс түсінбегенінің нәтижесінде кейбір мұсылмандардың ойбай мен сенің үлкенмін, менің айтқанымды істеуің керексің, тамақ істеп беруің керексің, нан істеп беруің керексің, шай істеп беруің керексің, киімді жуып беруің керексің, үйді тазалау сенің міндетің деп неғып қалады, ол ойлап қалады. Әсілінде ислам дінінде бұның ешқайсысы біздің қарапайым әйелдеріміз жасап жатқан жұмыстың ешқайсысы әйелдің міндеті емес. Онда не ол әйелдің міндеті? Әйелдің міндеті үйінде күйеуінің рұқсатынсыз үйінен шықпай үйінде отыру, яғни ұзақ жақ қарай. Мына көрші қолаң ары берген емес, ұзақ жақ қарай. Екіншіден үйіндегі күйеуінің мал дүниесін көшеге шашпау. Үшіншіден күйеуінің көңілін көтеру, яғни күйеуі сондай бір дүниеге шақырған кезде соның көңілін көтеру, одан кейін күйеуінің жағдайын жасап, күйеуінің бала-шағасына мейлінше жақсы тәрбие беру болды. Бұдан басқа бүкіл нәрсені Аллах Тағала негізі кімнің мойнына жүктеген? Негізі еркектің мойнына жүктеген. Ислам әйелді ешқашан екінші сортқа қалдырмаған. Ислам әйелді патшайым болған. Ислам әйелді патшайым болған. Ол шесе істемесен үйінде отыратын қылып қойған әсілінде. Бірақ алхамдулла біздің апаларымыз, біздің әйелдеріміз, біздің жұбайларымыз мен күйеуімнің разылығын тауым үшін бар нәрсені жасаймын деп біздерге ол нәрсенің бәрін неғып береді? Біздерге жасап береді. Бірақ негізінде әсілінде ислам оның мойнына ол дүниелерді не қылған жоқ, оны жүктеген жоқ. Тіпті Алла субхана тағала оған кейбір кездері намаз оқымай ақ қоюына рұқсат берді. Кейбір кездері ораза ұстамай ақ қоюына да не қылды? Рұқсат берді. Намаз оқымай ақ қою. Сіз ойлаңыз, исламның 5 устыны болған, намаз оқымай ақ қоюға да, ораза ұстамай ақ қоюға да не қылды Алла тағала? Кейгізі оған рұқсат берді. Тіпті Алла субхана тағала оған жаңағыдай жүкті болған кезінде, не болмаса жаңағыдай бір бала емізіп жатқан кезінде, жаңағыдай ораза ұстамауында да не берді оған? Оған рұқсат берді. Яғни ислам діні ешқашан әйелді екінші сортқа қалдырған жоқ. Ислам діні әйелді әрдайым бірінші сортта ұстады. Өкінішке орай қазіргі таңда мұсылмандардың өздерінің айыптарынан не болмаса дінді шариғатты дұрыс түсінбеудің нәтижесінен адамдардың арасында тура бір мұсылмандар әйелдерінің үстінен өктемдік жасап атқан сияқты, ұрып соғатын сияқты. Қараңыз, егер де сіздер исламды көргіңіз келсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өміріне қараңыз. Егер де сіздер исламдағы күйеудің қандай болатындығын, исламдағы әйелдің қандай болатынын көргіңіз келсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өміріне қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешқашан әйел бала шағасын ұрып соғып, боқтап, айқайлап жүрген емес. Қазіргі таңда мұсылмандар дінінен түк хабары жоқ, шариғатынан түк хабары жоқ, біліміне және Құранынан, хадисінен түк хабары жоқ, өзінің ойымен ислам құрып алған, жүретті баратты отбасына, әйел бала шағасына дүкен-дүкенге секіріп, түрлі-түрлі ұрып соғып, әр нәрсені істейді. Осыны көріп, жан жақтағы дінсіздер исламды осылай деп ойлайды. Мен әрдайым айтқым келеді, мынаны ақ деп ойласаңыз, мына дуалды ақ деп ойласаңыз, бұл аққа, мынау ақ ислам діні деп ойлаңыз, есептеңіз. Мынау ақ дуал ислам діні деп есептеңіз. Сіз себепті осыған бір қара дақ түсетін болса, қияметте сіз бүкіл исламнан сұраласыз. Ол мұмын мұсылман олай болу керек емес. Субханалла.